қайырлы таң, құрметті телекөрермендер, бүгін біз жақында ғана көрермен назарына ұсынылған «Тараздық туынды» «Үміт» фильміне түскен жас актерлермен сұхбаттасатын боламыз. Ендеше алдағы уақытта бізбен бірге болыңыздар. Ұлбосын, айтыңызшы, «Үміт» фильмдегі Ақтілек образы сізге қаншалықты сәйкес келді? Сәйкес келді болғанда, білмеймін, өмірімде мен енді жақсы кейіпкердің ол кезде рөлін ойнадым. Өмірде білмейсің ғой, мен жақсымын ба, жаманмын ба, ол сырт көзде сыншыл достарың айтады. Сондықтан бірге көп болғанымыз, ол жақта группаластарым мен өңіше ойнаған. Өзіміз актер мамандығында оқимыз. Сол ғана сәйкестік болған шығар деп ойлаймын. Басқа былай мен өмірімде енді мен айтпаймын, былай достарыма, өзімнің адамдарыма былай жағымсыз қылықтарым көрсеткім келіп, бірақ барынша өзім тырысам жақсылықтарымды достарыма, қасымдағы адамдарыма, туысқандарыма. Ал енді бұл рөлде негізі мен тек қана жастардың, қыздардың бойында инабаттылық мінез, жаңағы осындай қыздар, жігіттерін осындай қылмысқа итермелемесін деп сондай рөлді ойнаған едім мен. Ал осы фильмнен кейін сізге ұсыныстар түсті ма тағы да? Ұсыныстар енді түскенде білмедім, ол жағын әлі қарастырып жатқан жоқпыз, бірақ алда мақсаттар бар ғой, түссек деген бар негізі. Ой, актер емес өмірдегі шынайы ұлбосының мінезі қандай? Шынайы ұлбосын, бірақ мен негізі ол кезде өте нәзік қыз ойнағам. Ал өмірде жаңағы мен ол кездегі сияқты емеспін. Мысалға мен ол кезде мен жігітімнің барлық айтқанына көніп, сөйтіп ол қымылыстың болмауына әбден тырысқам, ол балаларға қосылмағанына. Мүмкін өмірде ондай болған кезде мен жігітімді өзімді аса көтермедім, кім біледі. Сондай. Демек, батыл қыздардың қатарында болғаныңыз ғой, а? Жоқ, батыл қыздардың деп айта алмаймын, бірақ ондай батыл деп айта алмаймын, бірақ мен ол кезде өте нәзік қыздың рөлін дедім. Жігітімнің жаңағы жүріп жүрген жігітімнің сол балаларға жаңағы жаман нелерге қосылмасын, жаңа қоғамымызды құртып жатқан балалар не қыласың оны деп талай жылап та айтқан етімінші. Ал бірақ мен енді өмірде ондай үйтіп жігітті маған үйткен емес. Мысалға жүрген сөйлескен адамдарымшы мысалы үйтіп айтса, мен басқаша оған жауап берер едім. Сіздің ойынша нағыз қазақ ер жүрек батыл жігіт ол қандай болу керек? Жалпы сіздің талғамыңыздағы жігіттерге тоқталайықшы. Мен қазақ жігіттері шыншыл болса деймін. Шыншыл, жаңағы көп жерде өтірік айтпайтын, қайратты, жаңағы сондайды, аха, ең бастысы сабырлықты, жүрегінде иманы бар, айтқанды түсіне білетін, тез ашуланбайтын болса деп ойлаймын. «Үміт» фильміндегі образдарыңызға қысқаша тоқталып өтсеңіздер. Бізде «Үміт» фильміндегі образымыз жалпы дос баланың рөлін ойнаймыз. Жалпы түзу жолда, имандылықта жүрген балалардың рөлін ойнаймыз. Ал енді маған келетін болсақ, мен ол «Үміт» фильмінде нашақор жігіттің рөлін ойнаймын. Ол нашақор жігіт анашанта наркотикте қолдана береді. Өте антагонист персонажын рөлін ойнадым. Яғни жаман жағынан. Жаман жағынан, яғни өзіміздің тілімізде айтқанша қарапайым жаман адамын, жаман жігіттің рөлін ойнадым. Ол жігіт әке шешесін ақшасына сеніп қалған, әке шешесінің байлығына, әке шешесіне сеніп талай деген жамандық іске барған сондай бір өте бір мейірімсіз жігіттің рөлін ойнадым. Сері жігіттердің сүйіктілері бар ма? Сері жігіттердің сол фильм көптеген көрермен көңілінен шықты. Сол мен сол есерінде болған кезде көптеген қыздар залда отырды. Әрбір қыздың көкейінде жүрген сұрақ деп ойлаймын. Енді ол қыздарға айтайын, өкінішке орай біз екеуміздің басымыз бос. Сенде бар ма? Бар ғой менде. Қайырымдылықпен қаншалықты айналысып тұрасыздар? Қайырымдылықпен әр жұма сайын қайыр тілеп отқан кісілерге, апайларымызға өзіміздің пітірімізді тастап отырамыз әрқашан жұма сайын. Өмірдегі ұстанымдарыңыз қандай? Өмірдегі ұстаным мен тек қана бір ол алға, тек қана алға. Алдыға ұмтылу, мақсатқа жету жалпы. Әртіс болмағанда кім болар едіңіздер? Әртіс болмағанда мен майы қызметкері болар едім.
олардың жұмысы маған қатты ұнағандықтан, егер әртіс болмасам, актер болмасам, режиссер болмасам, соны таңдар едім. Ал біз сіздің каратэден сондай бір қара белгілеріңіз екеніне хабарымыз бар? Иә, осы каратэнің Шинке Кушинкай стилінде қатысқам. Оған 8 жыл болды қатысып келе жатқаныма. Әлі де. Қазір жеке бір трамвамен каратэнің уақытша тастауға тастадым. Болашақтағы жоспарларыңызбен бөлісеңіздер. Болашақта жоспарларым, Құдай қаласа, осы 1-2 айдың ішінде өзім жеке короткометражды фильм шығады. Қысқаметражды фильм шығады. Бақыттан бақытсызға сценаристі, режиссері мен боламын, оператор мен. Соны тұсаукесер болашақта жоспарлап қойдым. Ал оқиға желісі неге негізделген? Қандай ой салады көрерменге, не береді? Ол мен ойлаймын, ол қысқаметражды фильмді көргеннен кейін өзім сияқты жастар, тек қана өзім сияқты жастар емес, 6 жасар балада мен 70-60 жасар қарияға дейін ол фильмді көріп өз-өзін түсінеді. Өйткені ол фильмде басты рөлді ойнаған Заман Бегімесов деген ағамыз болады. Ол өте бір зұлым, сұмдық адам рөлін ойнайды. Көптеген адамдарға зұлымдық көрсетеді. Және де соның қасіреті ол өзінің басына келеді да. Ол фильмді көргеннен кейін адам баласы түсінеді. Мен жаманшылық жасап жатқан маған болмаса да өзінің балаларыма келеді. Сондықтан қой мен жаманшылық жасамайын. Осы бүгіннен бастап өзімді жақсылыққа барайын деп өз-өзін жақсылыққа, өзінің бұл өмірге көз қарасын өзгерту үшін бұл фильмді түсірдім. Қайырлы таң, Тараз қаласының тұрғындары. Бүгінгі күндеріңіз баршаңызға сәттілік сыйласын.